Достар, келесі сабаққа қош келдіңіздер. Енді мен алдыңғы сабақта естеріңізде болса, біз кішкене осы парақшада, веб парақшада берілген мәтіндерді CSS тілінің көмегімен әрнектеу, өрнектеу, яғни сәндеуді қарастырған болатынбыз. Және біздің соңғы енгізген өзгерістеріміз мынандай болды. Және мен алдыңғы сабақты кішкене қарап отырып байқағаным, мен мына бір дайындаған құжаттарды ұмытып кеткен екенмін. Және тағы бір екі нәрсені сіздерге ескертуім қажет. Яғни біз не істейміз? Мысалы қараңыздар. Бізде, яғни өзгеріс жасау үшін, мысалы, барлығы мына жерде түсінікті деген ойдамын. Яғни бізде хединг 1 болды, яғни тақырып 1 және тақырып 2. Олардың түстерін біз қызыл түске боядық. Сондай-ақ енді бізде мына жерде қарасаңыздар, бізде әрқашанда осы сіздер кез келген заңнаманы, яғни берілетін тапсырманы жазғанда, оның соңынан мынандай, яғни үтірлі нүкте қоюды ұмытпауыңыз керек. Және сіз әрқашанда осы, мысалы, бір емес бірнеше көрсеткіштерді енгізуіңізге болады. Яғни мен мына жерге үтірлі нүкте қоямын, үтір нүкте қоямын және Enter нүктесін басамын, бізге оқуға оңай болу үшін. Және мен бірнеше рет Tab нүктесін басып, мына жерге бізге қажетті, яғни мағлұматтарды енгіземін. Ол мағлұмат қандай? Мысалы, осы тақырыптардың артындағы фонды біз өзгертуге мүмкіндігіміз бар. Және осы, сіз егер мына нүктені ұмытып кетсеңіз, ол дұрыс жұмыс жасамайды. Қазір көрсетемін. Яғни Background color, яғни артқы түсінің, фонның түсі, ол бізде мысалы сары түске өзгертуге мүмкіндік бар. Яғни артқы фонның түсі мен сары деп аламын және міне мына нүктені ұмытпаймын, әрине қоямын, сосын сақтау нүктесін басамын және парақшаны бізде жаңартамын. Енді көріп отқандарыңыздай бізде артқы фон сары түске боянды. Ал егер де сіздер осы бір кішкене белгішені ұмытып кетсеңіз, яғни мен қазір өшіріп тастадым және сақтау нүктесін басып мына бетті, парақшаны жаңартсам, онда біздегі осы CSS-тің енгізілген заңнамалары, яғни CSS rules дейді ағылшынша, олар бізде дұрыс жұмыс жасамай қалды және біздің тақырыптар бірінші қарапайым қара түске боялды. Олай болса, әрқашанда осы түстерді бояу, яғни осындай кішкентай элементтерді ұмытпауға тырысыңыз. Яғни егер де сіз кез келген алған тегті, мысалы біз тақырыптарды өзгертуге тырысып отырмыз және ол жерде қандай көрсеткішін өзгерткіміз келіп отыр, яғни біз түсін өзгерткіміз келіп отыр, оның түсін біз қандай түске өзгерткіміз келеді, яғни қызыл түске өзгерткіміз келеді, және ол екеуінің арасында біз қос нүкте қоямыз және одан кейін берілген көрсеткіштің артынан кейін үтірлі нүкте қоямыз. Одан кейін мен сақтау нүктесін бассам және жаңартсам, біздің парақша осы енгізілген өзгерістерді қабылдайды. Енді бұл сіздерге кішкене болса да түсінікті болды деген ойдамын. Және біздің бұл сабақта енді басты не қарастырамыз деген сұраққа келсек, онда бізде жаңа алдыңғы сабақтарды кішкене тағы есіңізге түсірсек, біз мысалы осы CSS-тің стилін мына жерде параграфтың өзіне тікелей жазуға мүмкіндігіміз болды. Оны ішкі CSS деп қарастыруға болады, яғни осы бір қатардағы өзінің параграфтың әрқайсысын жеке жазуға болады. Немесе оны кішкене сыртқа шығарып, яғни осы HTML құжатының басты бөлігіне жазуға болады. Бірақ егер сіздер көз алдыңызға елестетіңіздер, мысалы сізде веб парақша жасау барысында жүздеген парақша болсын, яғни сізде жүздеген парақша, веб парақшалар бар және оның барлығы, мысалы веб парақша жасауда, сондай-ақ кез келген ұжымда, ұйымда, компанияда веб парақша жасасаңыз, оның әрқашанда стилінің, яғни әрнектелуінің ұқсастығы, яғни дизайны болады. Және ол дизайнның барлығын, мысалы әр 100 парақшаға жеке-жеке жасамай, мысалы сіз осы берілген бүкіл сәндеу жұмыстарының барлығын бір құжатқа жеке шығаруға мүмкіндік бар және оны сіз 100 парақшаның барлығын осы құжатқа бағыттайсыз, байланыстырасыз, сосын олар осы құжаттамадан сізге барлық көрсеткішті алады. Мысалы мен қазір мына берілген сәндеу жұмыстарын өшіремін және осы құжатты тағы бір сақтаймын және парақшаны жаңартамын. Енді қарап отырсаңыздар, біздің парақша қарапайым қалыпқа келді, бастапқы түріне келді, бірақ біз бұны тағы да өзгерту мәселесін қарастырамыз. Ол үшін біз не істейміз? Біз бірінші HTML және CSS папкасында жаңа құжат жасаймыз. Яғни ол құжатты мен қазір жасаймын. Файл, жаңа құжат, және ол құжатты мен сақтаймын. Save as нүктесін басамын және осы папкіде оны мысалы, яғни style деп сақтаймын, яғни стилі. Және оны мен CSS құжаты ретінде сақтаймын. Енді сіздер алдыңғы сабақтарда байқасаңыздар, осы бізде Notepad бағдарламасы құжаттарды неше түрлі программалау тілінде, сондай-ақ неше түрлі бағдарламалардың форматында сақтауға мүмкіндік береді. Соның ішінде ең бізді қызықтырып отырғаны, мысалы байқасаңыздар, міне Cascade Style Sheet, яғни біз CSS файл ретінде осы құжатты сақтаймыз.
мына жерде ондай файлдар жоқ. Біріншісі болады, яғни style css, және мен save нүктесін басамын. Және бізде мына жерде көріп отырсаңыздар, бізде жаңа құжат пайда болды. Яғни бұл style css cascading style sheet. Мен осы құжатты өзгертемін және біздің парақшадан осыған сілтеме жасаймын, және бізде мына жерде өзгерістер енгізілу керек. Және оның неге керектігі бар десеңіздер, сіздерге болашақта жұмыс жасағанда бірнеше парақша жасасаңыз сізге толық түсінікті болады деген ойдамын. Мен қазір осында ондай өзгерістерді енгізіп жазайын және осы парақшадан сілтеме жасайын. Мысалы, мен мына жерге бірінші бізде өзгерткіміз келетіні ол параграфтер болады, яғни p тегін аламын. Және осы жерге бізге қажетті қисық жақшалар және бізге параграфты қалай өзгерткіміз келетінін жазамын. Яғни параграфтың бізде түсі, яғни color, оның бізде blue, яғни көк болғаны қажет. Мен оны үтірлі нүкте қоямын және осы жерге тағы да екінші өзгерісті жасап кетуге болады бірден. Мысалы, бізде heading 1 және heading 2. Оның қисық жақшаларды ашамын және осы жерге бізге қажетті көрсеткіштерді енгіземін. Яғни мен не енгіземін? Тағы да color, бізде оның түсі қызыл түсте болғаны керек және оның артқы, яғни background, артқы фоны бізде жасыл түске, сары түске боялады. Яғни background color. Мен мына жерге yellow деп аламын. Яғни yellow және сақтаймын. Енді көрдіңіздер ме, менде қазір мына жерде жаңа style css деп аталатын жаңа файл жасадым. Және осы файлды сақтаймын. Және мен қарасаңыздар, мына екеуінің арасына әрі байланыс берген жоқпын. Яғни мына жерде бізде HTML құжаты мұндай style css файлының бар екенін мүлдем хабарсыз білмейді. Яғни мен егерде файлды жаңа сақтау жұмыстарын жасадым, яғни мынаны сақтадым, бірақ жаңартсам ешқандай өзгеріс болмайды. Сондықтан мысалы, мына жерде біздің html құжаттары, парақшалары, мысалы сіздің веб-сайтыңызда бір ондаған парақша бар дейік. Оның біріншісі компания туралы, екіншісі жұмысшылар туралы, сондай хабарласыңыз, яғни байланыс парақшасы, сонымен қатар компанияның тарихы туралы, яғни көптеген парақшаңыз бар. Енді оның барлығын әрқайсын жеке-жеке сәндемей, осылай барлығына бірдей сән беру, яғни оның параграфтары, барлық парақшаның параграфтарының түсі жасыл болады, оның тақырыптарының түсі қызыл болады деген сияқты. Осындай бір сыртқы файл жасайсыз және осында бағыттайсыз. Мен қазір бір парақшаны бағыттаймын және оның қалай жұмыс жасайтынын көреміз. Яғни мен мына жерге жазамын, яғни маған мына style сәндеу файлына сілтеме жасау керек. Яғни мен link деп жазамын, сілтеме жасап отырмын. Және не жасаймыз? Ол rel деген тағы да бір қосымша атрибут, relative. Relative деген білдіреді, яғни мен арасындағы байланысты сақтап отырмын. Бізде ол қандай байланыс деген болса, мысалы, біз ол style sheet болады. Яғни бұл бізде ұсынып отырған файлымыз, ол style sheet. Және осы сәндеу құжатының қайда орналасқанын бізге көрсету керек. Ол бізде мысалы алдыңғы сабақтардан белгілі болса, яғни href атрибутын қолданамыз, href, және оның қайда орнатылғанын жазамыз. Яғни бізде атауы style css, және осы құжатты жауып сақтау керек. Яғни мен не істедім? Бұл жерде сілтеме жасадым. Біз мына файлға сілтеме жасап отырмыз. Оның қандай байланысы бар дейді мына жерде? Relative. Қандай relative? Және ол relative бізде, яғни style sheet, яғни бұл сән дейді осы HTML құжатта. Және ол қайда орналасқан дейді. Ол бізде осы папкіде, яғни осы құжаттың өзінде орналасқан. Және оның аты бізде style css. Енді мен егерде осы құжатты бір сақтасам және мына парақшаны жаңартсам, онда бізде өзгерістер енгізілу керек. Онда көрейік. Міне, мен жаңарту нүктесін бастым және біздің енгізілген барлық стайлымыз өзге, яғни стиліміз, сәндеу әрнектеуіміз өзгерді. Енді қарап отырсаңыздар, мен оны тағы да сіздерге нақты көрсету үшін кішкене тағы да біраз жұмыс жасап тексеруге болады. Яғни мен мына жерде енді осы HTML құжаттарын өзгертпеймін. Яғни менде ондаған, жүздеген парақша болса, тек қана бір өзгерістер енгізу үшін осы style css файлына келемін және осы жерде қажетті өзгерістерді енгізе ғана қоямын және менде барлық файлдар өзгереді. Яғни түсін қандай түске өзгертуге болады? Мысалы, green дейік, жасыл түске өзгертіп көрейік және сақтау нүктесін басайын және мен мына парақшаны жаңартайын. Енді көріп отырғандарыңыздай, біздің барлық бас тақырыптарымыз жасыл түске боялды. Яғни көрдіңіз бе, сіз бір ғана style css файлын жасайсыз және кез келген парақшаны осы парақшаға, егер ол link жасаса,
болғаны барлық өзгерісті осы жақта енгізілген стильде қабылдап алады. Енді біз болашақта осы CSS бағдарламасының тағы да көптеген беретін, яғни сәндеу тегтерін қарастырамыз және олармен танысамыз. Сондықтан сіздерге бұл түсінікті болды деген оймен мен әзірге сіздермен қоштасамын.